Қасым Жомарт Тоқаевтың республикалық қоғамдық штабы ел аумағында 5000-нан астам іс-шара өткізді. Бүгін кандидаттың жақтастары Қарағандыға келіп, бірқатар кездесу өткізді. Әуелі өңірдің бизнес қауымдастығымен мәжіліс болды. Одан кейін Қарағанды университетінің студенттері және оқытушы профессорлар құрамымен кездесіп, білім саласындағы мәселелер талқыланды. Бұдан соң штаб мүшелері Казахстанская шахтасының кенжарына түсіп, кеншілерге кандидаттың еңбек адамын қолдауға және өндірістегі қауіпсіздікті арттыруға бағытталған негізгі басымдықтары туралы түсіндірді. Кішкентай болса да үлесімізді Қазақстанды өзгерту үшін, жаңарту үшін қосуымыз керек. Бір кісідей бәріміз 20 қарашада дауысымызды берейік.